Ақтөбеде жолды кесіп өтпек болған әйелді көлік қағып кетті. Полицияның хабарлауынша 39 жастағы әйел адам алған жарақат салдарынан сол жерде қаза тапты. Қазір осы дерек бойынша тергеу амалдары басталды. Жалпы өңірде жол көлік оқиғаларының саны азаймай тұр. Биылғы жылдың 10 айында полиция қызметкерлерімен жол ережесін бұзған 13 мыңнан астам жаяу жүргіншілерді анықтады. Олардың бәрі әкімшілік жазаға тартылды. Сонымен қатар жаяу жүргіншілердің қатысуымен 164 жол көлік оқиғасы орын алды. Онда 11 адам қаза тауып, 158 адам әртүрлі дене жарақатын алды. Түркістан облысының Мақтарал ауданында карантиндік кезеңді елемей той өткізгендер ұсталды. Көпшілікке арналған мерекелік жиын Атакент ауылындағы тойханалардың бірінде тал түсте ұйымдастырылған. Бұл деректі анықтаған учаскелік полиция инспекторы шараның өтуін тоқтатып, той иесі мен нысанның әкімшілік қызметкеріне хаттама толтырылды. Бүгінде аудан бойынша карантин талабын орындамаған 270 азамат анықталып отыр. Олардың басым бөлігі белгіленген уақыттан кейін де жұмысын жалғастырған дүкен мен өзге де кәсіпкерлік нысан қожайындары. Шымкентте ұлттық ұланның жауынгерлері өрт шыққан көпқабатты үйдің тұрғындарын құтқарды. Кешқұрым қала көшелерін аралап, тәртіп пен тыныштықтың сақталуын бақылап жүрген олар кенеттен Абай шағын ауданындағы бір үйден өрт шыққанын байқаған. Дереу әскери бөлімнің кезекшісі мен 101 нөміріне қоңырау шалып, көмек жеткенше шұғыл әрекетке көшкен. Әр пәтердің есігін қағып, тұрғындарын сыртқа шығарды. Олардың арасында қарттар мен балалар да бар. 5-ші қабатта тұратын мүгедек жанды да қауіпсіз жерге шығарып үлгерген.